Солтүстік Қазақстан облысында ұйғыстарының қырылу фактісі тіркелді. Тимирязев, Ғабит Мүсірепов пен Шалақын аудандарында 70-ке жуық тауық өлген. Мұндай жағдай кеше Қызылжар ауданында да тіркелді. Ветеринар мамандар дерт құс тұмауына ұқсайды дейді. Бірақ әлі нақты шешім шығарылған жоқ. Тиісті зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Маржан Қасымбек баяндайды. Араға 15 жыл салып, көршілес Ресей елінде құс тұмауы қайта бас көтерді. Інде тамыздың 4-ті Челябіде 5 күн өткен соң омбы облысында тіркеліпті. Осыған байланысты өлкемізде сақтық шаралары күшейтілді. Мәселен, өңірге көрші мемлекеттен құс еті мен жұмыртқа кіргізуге тыйым салынды. Сондай ақ қазір мамандар түсіндіру шараларын жүргізіп жатыр. Жұмыстар жүргіздік. Ол памятка дейді, соны құс иелеріне бәріне бердік. Құс өсіретін әлгі шаруаларды жинап, оларға жалпы бөлек түсіндірме жұмыстарын жүргіздік бәріне. Құстарын әзірше неге закрытый тип содержания дейді ғой, сонда өткізуге. Сонда шаралар қолдандық. Дегенмен аурудың белгісіз түрі жақында өңірге де жетті. Солтүстік Қазақстан облысының 4 ауданында ұйқыстарының қырлы фактісі тіркелді. 42-нің 9-ы күні Тимирязев ауданына қарасты элеватор Ғабит Мүсіреповтегі Сухаровка селосы мен Сергеевка қаласындағы 700-ге жуық қанатты өлген. Мұндай жағдай кеше Қызылжар ауданындағы Якір елді мекенде де тіркелді. Ауырған және өлген құстардың белгілері ол Ньюкасл, пастереллез, сальмонеллез, колебактериоз, грипп ауруларына ұқсайды. Ол біріншіден температура, дене температурасының жоғарылауы, диарея, жағдайының әлсіреуі, осындай белгілер бар. Карантинге жабылу ол лабораторияның нәтижесіне байланысты. Мамандар құстардың ауру жұқтырғандарында қырылғандарында өртепті. Оқиға орын алған аумақтарды дезинфекциялаған. Ауылдар әзірге карантинге жабылған жоқ. Қазір зерттеу жүргізіліп жатыр. Нәтижесі ертең белгілі болады. Мәселені облыс прокурорлары жіті бақылауға алды. Олар тиісті тексеру жұмыстарын назарда ұстаймыз дейді. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, Руслан Тілеужанов, муниципалдық телеарна.